Ile Demalısqa çıkkanga 7-nji yıl ketti. Bu 7 yıldın arasında men elden, jurttan, halkımdan kol üzgönüm jok. Daşı bırınğa karaganda menim katnasım, baylanışım odan moldıraq boldı. Osı 2 yıldın arasında bir tala oblısı kadırdım. Kalkoşşalar men, sapkozun jumıskörleri men, oların bastıkları men, öndiristeküler men, jumıskörleri men, bärimen katnasım küştü boldı. Qarjılarımen söylestim, moldalarımen söylestim, studentlerimen söylestim. Dinmuhammed Qonayev 1912 жылы 12 қаңтарда Алматыда қарапайым жұмыскердің отбасында дүниеге келді. Анасы Зәуре үй шаруасымен айналысқан. Мәскеудегі түсті металдар және алтын институтын Тау-кен инженер мамандығы бойынша тәмамдаған жас маман Балқаш мыс қорыту комбинатының Қоңырат руднигіне жолдама алды. Дәл осы уақыттан бастап болашақ мемлекет басшысының қиында қарбалас қызметтік жолы басталды. Қонаев өз заманының ұлы саясаткері бола білді. Ол билік басында болған уақыт қайшылықта күрделі болғанымен елдің экономикасын, әлеуметтік саласын, ғылымын, ұлттық мәдениетін дамыту ісіне еңбек сіңірді. Шынменде оғысы бір осы біздің мемлекетімізге o gözden odak memleketi koy. Ülken tulga retinde biz osu kazı TMD memleketleri Kırkız bolsun, Özbek bolsun, başka da Tajikter bolsun, o küsünü jağağı özünde lider dep sanaydı. Kazakistan'da 40 жылдай басқарған тұлғаның ерекше қырларын айтпай кетуге болмас. Бойы 1 метр 98 сантиметр, 46-шы өлшемді аяқ киім киіпті. Аңшылық тұнатқан және түрлі қару-жарақ коллекциясын жинаған. Кеңес одағындағы басқа республикалардың басшылары жеке күзетшілермен жүргенде ол таңертең жұмысына жалғыз жаяу барады екен. Академик шен үшін төленетін 340 рубльдік төлемақыдан бас тартыпты. Шағын пәтерінде 24 жыл бойы өмір сүрген. Тіпті бір жолы Леонид Брежнев Алматыға Қонаевтың үйіне қонаққа келеді. Пәтерін әрі-бері аралап, бар дүниең осы ма деп таң қалған деседі. Осыдан ақ боямасыз болымыс иесінің дүние байлыққа мойын сұнбай, кісілік келбетіне көлеңке түсірмегенін аңғаруға болады. Жылдар жылдар сені жырлар, аңсау мен жазылар небір сырлар, топта жарған ұлы тұлғаң, дарасың данасың Димаш аға. Өнердің бағасын білетін жан, өзі де ақын жан де. Шашубайдың әндерін жатқа айтып, Сүйінбайдың өлеңдерін түгел дерлік білетін. Шынайы таланттарға қолдау көрсетіп, жанашырлық танытатын. Бірінші күнінен бастап, менің өнеріме үлкен қолдау көрсетіп, қамқор болған Димаш ағамызды мәңгілік ешқашан да ұмытпаймын. Дінмұхаммед Ахметұлы ел басқарған жылдары қазақ жерінде 68 жұмысшы кенті, 43 қала пайда болды. Қызметтің қай биігінде жүрмесін, қарапайым қалпынан айныған емес. Өмірі мен еңбегі халқына үлгі болған ғасыр саңлағы әрдайым ел есінде.